Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысындағы су тасқыны болуы мүмкін аймақтар бақылауға алынды. Өткен сенбіде аймақ басшысы Ерлан Қошанов тасқынның алдын алу жұмыстарымен танысу мақсатында тікұшақпен қауіпті елді мекендерді аралап шықты. Кеншілер шаһарында қорғаныс бұқаралық және әскери патриоттық жұмыс айлығының салтанатты ашылу рәсімі өтті. Дәстүрлі түрде әр жылдың 7 сәуірінен 7 мамыр аралығында отан қорғаушылар күніне орай патриоттық сипаттағы түрлі шаралар өтеді. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында кең ауқымды денсаулық фестивалі өтті. Аталмыш шара 7 сәуір дүниежүзілік денсаулық күніне орай ұйымдастырылды. Қарағанды облысындағы су тасқыны болуы мүмкін аймақтар бақылауға алынды. Өткен сенбіде аймақ басшысы Ерлан Қошанов тасқынның алдын алу жұмыстарымен танысу мақсатында тікұшақпен қауіпті елді мекендерді аралап шықты. Әуе маршруты 580 шақырымнан астам қашықтықты құрап 4 ауданды қамтыды. Олар Бұхар, Жырау, Қарқаралы, Шет және Абай аудандары. Облыс әкімі су астында қалу қаупі бар аймақтарды, бес су қоймасын жағдайы сондай-ақ бес өзеннің арналарын бақылап шықты. Іске асырылуға тиісті жұмыстар қаншалықты орындалғанын өз көзімен көрді. Әр көктем мезгілі сайын дәстүрлі түрде өзендер ағып жатқан жерлерде қорғау бөгеттерімен қатар алдын алу шаралары жүргізілген. Бұл елді мекендерде су тасқыны қаупін азайтуға мүмкіндік береді. Мекендерді тікұшақпен аралау қорытындысы дүйсенбі күні аппараттық кеңесте талқыланды. Бүгінгі күні тасқын шарықтау шегіне өтті, бірақ әлі де көптеген мәселелер бар. Мысалы, Шопа елді мекенінде су деңгейі көтерілді. Бірнеше жыл қатарынан бұл ауыл біздің қарауымыздан тыс қалып жатыр. Облыстық төтенше жағдайлар департамент басшысына айтуынша, бүгінгі таңда Шопа елді мекендегі жағдай бақылауға алынған. Ауыл тұрғындары мектеппен жұмысқа сондай-ақ азық-түлік жеткізу үшін арнайы қайықтар мен көпір пайдалануға берілген. Облыс әкімі бұл аталған мәселені жазға дейін шешуді тапсырды. Ежегодная проблема. Этим летом надо этот вопрос решить. Проблемы возникают ежегодно. Вы же уже все знаете, Анатолий Валерьевич. Все это надо расшивать, решать. Сондай-ақ аппараттық кеңесте өткен жылдармен салыстырғанда қардағы су көлемі аз екені атап өтілді. Ал әуеден бақылау барысында өзендердегі судың деңгейі төмендегені байқалады. Су тасу және арнадан шығу қаупі жоқ. Өткен түні Самарқан су қоймасында 15 метр куб көлемінде су болды. Бүгінгі күні су толуы 87,7% құрайды. Біз қауіп бар аймақтардағы жағдайды үнемі бақылау үстіндеміз. Қазіргі уақытта Самарқан су қоймасынан секундына 15 метр куб, ал ынтымақтан секундына 20 метр куб көлемінде су жіберіліп жатыр. Ірі су қоймаларынан суды ертерек ағызу, өзен арналарын жууға, сондай-ақ су тасқыны үшін су қоймаларын жасауға мүмкіндік береді. Бүгінгі аймақтағы су тасқынына қатысты жағдай қалыпты және үнемі бақылауда. Жедел штаб күн сайын жағдайды қадағалап отыр. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер шаһарында қорғаныс бұқаралық және әскери патриоттық жұмыс айлығының салтанатты ашылу рәсімі өтті. Дәстүрлі түрде әр жылдың 7 сәуірінен 7 мамыр аралығында отан қорғаушылар күніне орай патриоттық сипаттағы түрлі шаралар өтіледі. Биылғы айлықтың ашылуы алғаш рет ашық аспан астында ұйымдастырылды. Номер 102 мектеп гимназиясында әскери патриоттық жұмыс айының салтанатты ашылуы өтті. Жас кадеттер, болашақ отан қорғаушылар өздерінің қабілеттері мен дағдыларын көпшілік алдында көрсетті. 7-ші сынып оқушысы Ақжол Маратов жақында ғана кадет сыныбына қабылданған екен. Жасөспірі мектеп қабырғасынан отан қорғаушы болуға дайындалып жатырмын дейді. Себебі болашақта әскери қызметкер болуды армандайтын көрінеді. Өйткені отанды мен өте қатты сүйемін, соны қорғауға дайынмын. Мен әскери адам болғым келеді. Патриотизмді дамытудың басты шарты барша жұрт бір жұдырық болып жұмылып, бірлік пен татулықты сақтау. Жергілікті атқарушы органдардың басты міндеттерінің бірі жас ұрпақ арасында жаңа қазақстандық патриотизмді қалыптастыру болып табылады дейді Қарағанды қаласы әкімінің орынбасары Ирина Любарская.
Развить патриотизм у нашего молодого поколения. Бүгінгі таңда атқарушы органдардың басты мақсаты жастардың бойындағы патриоттық сезімді ояту болып табылады. Патриот болып туылмайды, патриоттық сезімді дамытады. Сол себепті де біз бүгінде ардагерлермен бірге түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Мектептерде түрлі шаралар өткізіледі. 9 мамырға дейін Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне барамыз. Өкінішке орай, жыл сайын ардагерлеріміздің қатары азайып келеді. 2017 жылы 150-ден аса ардагер болса, бүгін күні Қарағанды қаласында 92 ардагер қалды. Ардагерлер патриоттық тәрбие беруде ерекше орын алады. Батырлардың отан алдындағы даңқты еңбегі әр қазақстандықтың жүрегінде өшпес із салды. Олардың ерлігі жастар үшін үлгі. Біз басымыздан қиын кезеңдерді өткіздік. Қан майдан кезеңде қаншама батырларымызды жоғалттық. Оның бәрі болашақ ұрпақтың, яғни сендердің бүгінгі өмірлерін жақсы болу үшін жасалды. Бір өкініштісі, жыл сайын ардагерлер қатары азайып келеді. Кейбірі мұндай шараларға келе алмайды. Өскелен ұрпақ, ата-бабаларының ерлігін ұмытпаңдар. Шара аясында Қарағанды қаласының өнерлі жастарының қатысуымен концерттік бағдарлама өтті. Бір ай бойы қаланың барлық білім беру және мәдени мекемелерінде патриоттық сипаттағы түрлі іс-шаралар өткізіледі. Аяжан Ералқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал шахарымыздағы Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында кен ауқымды денсаулық фестивалі өтті. Аталмыш шара 7 сәуір дүниежүзілік денсаулық күніне орай ұйымдастырылды. Оған мұрындық болған облыстық денсаулық сақтау басқармасы. Қарағанды қаласындағы 5 мектептің оқушылары спартакиадада өзара сайысқа түсіп, тартысты ойын көрсетті. Жеңімпаздар арнайы дипломдар мен бағалы сыйлықтармен марапатталды. 7 сәуір дүниежүзілік денсаулық күні. Бұл шара адам өмірінде денсаулықтың мәні қаншалықты зор екенін түсініп, оны жақсарта түсу мақсатында тиісті шешім қабылдау үшін өткізіледі. Бүгінде жас буынға салауатты өмір салтын насихаттау мектеп қабырғасынан басталады. Осыған орай Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында білім ордаларының оқушылары арасында спартакиада ұйымдастырылды. Онда білімгерлер өздерінің физикалық дайындықтарымен қатар ауызбіршілік пен би дағдыларын көрсетті. Аталмыш шара денін сау болу сәндәтті ұлттық бағдарлама саясында өтті. Бүгін 7 сәуір, яғни дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы құрылған күні. Осыған орай біз осы Қарағанды жастары болып, бүгін Серік Сәпиев бокс орталығында үлкен іс-шара денсаулық фестивалін сау болу сәндәтті ұлттық бағдарламасы аясында өткізіп жатырмыз. Осы міндеттері, бағдарлама міндеттерін келетін болсақ, ол тұрғындар арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру, оны нығайту болады. Болып табылады. Сонымен қатар денсаулық сақтау қолжетімін қамтамасыз ету үшін бізде, яғни міндетті медициналық әлеуметтік сақтандыру жүйесі енгізілуде, осы жұмысты кеңінен насихаттау болып табылады. Құрметті қонақтар арасында 2004 жылғы Олимпиада ойындарының қола жүлдегері, Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері Дмитрий Карпов болды. Спортшы жиналған көрермендерді денсаулық күнімен құттықтап, өз жылы лебізін білдірді. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, ең бірінші сіздерді денсаулық күнімен құттықтаймын. Мен спортсмен ретінде айтарым, салауатты өмір салтын ұстанып спортпен шұғылданыңыздар. Себебі спорт ол денсаулық кепілі. Спартакиадағы әр командадан 7 оқушы қатысты. Қазылар алқасы болса, оларды 3 кезеңмен бағалады. Әртүрлі спорттық ойындармен қоса үй тапсырмалары болды. Жарыс барысында әр команда топта жұмыс істеу қабілеттерін көрсетті. Нөмір 93-ші гимназияның оқушылары ең мықты әрі тез құрама саналып 1-ші орынды иеленді. Олар аталмыш ойындарға қатысқан ұнайтынын жасырмады. Көңіл күйіміз өте тамаша. Жеңімпаз болғанымызға қуаныштымыз. Әрине, 1-ші орын алатынымызға сенімді болдық. Себебі біз өте татуымыз. Мүмкін соның арқасында болар жеңіске жеткеніміз. Бірақ қарсыластарымыз да осал болған жоқ. Барлық ұйымдастырушыларға рахмет. Сондай-ақ жанкүйерлерімізге де мың алғыс айтамыз. Бізге осындай шараларға қатысқан қатты ұнайды. Күміс жүлдені нөмір 101-ші лицей оқушылары иемденсе, қоланы нөмір 92-ші гимназиясы қанжығаларына байлады. Барлық жүлдегерлер диплом және медальдармен марапатталды. Сондай-ақ теледидар, принтер және микротолқыны 5 сынды бағалы сыйлықтар табыс етілді. Денсаулық фестиваліне келген қала тұрғындары мен қонақтары бір серігіп көтеріңкі көңілгімен тарқасты. Ажырқын Сисен, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Денсаулық сақтау күннен қарағандылық мүмкіндігі шектеулі балалар да қалыс қалмады. Денсаулық сақтау басқармасының қолдауымен жеңіл атлетика аренасында спорттың 6 түрінен жарыс өтті. Денін сау болу сәнді атты мүмкіндігі шектеулі балалар арасындағы спорттық жарыс ойындарына 80-нен астам үміткер қатысты. Ислам бала кезінен нашар естейді. Дегенмен де тағдырдың қиындығына мойымай, болашақта атақты спортшы болсам деп армандайды жасөспірім. Сол себепті де күнделікті сабақтан қолы босай қалса, доп қуып спортпен шұғылданатын көрінеді. Болашаққа деген зор сенімен қарайтын мектеп оқушысы жеңістен де үміті бар екенін айтып қалды. Біз бұл жарысқа ұзақ уақыт дайындалдық. Менің өзім спорт түрінен хоккейді қатты жақсы көремін. Болашақта атақты хоккейші болғым келеді. Келген қатысушыларға сәттілік, ал өзіме жеңіс тілеймін. Ұйымдастырушылардың айтуынша салауатты өмір салтының негізі спортпен шұғылдану. Сонымен қатар бүгінде спортпен айналысуға мүмкіндігінің шегіне қарамай барлығы құқылы дейді. Бұл үшін Қарағандыда арнайы мүгедектер спортының орталығы да жұмыс істейді. Орталықтың тәрбиеленушілері тек аймақтағы жарыстарда ғана емес, халықаралық деңгейдегі додаларда да жеңімпаздар мен жүлдегерлер атанып жүр. Данный спортивный праздник позволит. Бұл жарыс әр спорт түрінен өткізіліп жатыр. Сонымен қатар балалардың қай салаға бейім екенін анықтауға көмектеседі. Яғни әр спорт түрінің қайсына кім мықты екенін білуге мүмкіндік тудырады. Алдағы уақытта жылда ұйымдастырамыз деген жоспар бар. Балалар үшін спортпен шұғылданған маңызды. Салауатты өмір салтын ұстану денсаулық кепілі. Жарыстың мақсаты сайыс барысында Қарағанды облысының болашақ паралимпиадалық ойындарға қатысатын командасының мүшелігін анықтау. Жарыстың көркін мүгедектер арбасында орындалған көркем би кіргізді. Сонымен қатар аға буын спортшылары өздерінің өнерлерін ортаға салып, мектеп оқушыларына үлгі көрсетті. Мүмкіндігі шектеулі балалар арасындағы жары спорттың 6 түрінен өтті. Мұнда 10 мен 18 жас аралығындағы 70 мектеп оқушысы мен түрлі сайыстардың 11 жеңімпазы қатысты. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтар мен мадақтама қағаздарына ие болды. Ал ұйымдастырушылар аталмыш сайысты дәстүрлі түрде жылда ұйымдастыру жоспарда бар екендігін атап өтті. Айжан Ералықызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қаламыздағы денсаулық күніне арналған фестивальдің соңы флешмобпен жалғасты. Орталық әмбебап дүкен сауда орталығының алдында жиналған жастар әуезді әнге би биледі. Сондай-ақ адам денсаулығына пайдалы кеңестер жазылған қағаздар таратты. Белсенді студенттердің қатысуымен өткен акция жайлы толығырақ арнамыздың тілшісі баяндайды. Осы 20 студент осы акцияның басты кейіпкерлері. Ақ жейде киіп бірдей қимыл жасап, би билеген жастар шараның көркін кіргізді. Олар шаһарымыздағы жоғарғы мейіргерлік колледжінің тәрбиеленушілері. Қатысушылардың айтуынша, бұл флешмобқа олар 2 жұма көлемінде дайындық жасаған. Тәні саудың жаны сау деген ұстанымды ұстаған жастар осындай акциялар жиі өткізілсе екен дейді. Біз жастар осы салауатты өмір салтын ұстануға арнайы флешмоб ұйымдастырдық. Және жастардың артынан сізге салауатты өмір салтын ұстануға кеңес беремін.
біздің ұйымдастырған флешмоб Қазақстанның әрбір түкпір жерінде ұйымдастырылса, және осы салауатты өмір салты әрбір тұрғындар қаласы ұстанса. Жастар би-билеп қана қоймай, адам денсаулығына қажетті кеңестер жазылған қағаздарда таратты. Қаламызда өткізілген осындай шаралардың бәрі облыстық денсаулық сақтау басқармасының қолдауымен өткізілді. Самал Аманжолқызы осы 20 студентті аталмыш акцияға дайындаған маман. Оның айтуынша аталмыш білім ордасының жастар мен оқытушылары осындай жобаларға тиісінше жиі қатысып тұрады екен. Сондай-ақ ол өзі сау болу сәнді бастамасын қолдайтындығын жеткізді. Өздеріңіз білетініздей, биыл ұлттық бағдарламаның басты мақсаты ол сау болу сәнді. Сондықтан бүгінгі 7 сәуір дүниежүзілік денсаулық сақтау мерекесіне күніне орай біздің Қарағанды облыстық жоғары мергерлік колледжінің студенттері осы акцияға атсалысып флешмоб ұйымдастырды. Бұл флешмобты ұйымдастыру арқылы біз Қазақстан Республикасының жастарын салауатты өмір салтына шақырамыз. Денсаулық күні тек қаламызда ғана емес, жалпы республикамызда аталып өтті. Қазіргі таңда елімізде денсау болу сәнді атты ауқымды жалпы ұлттық бағдарлама жүзеге асырылуда. Оның мақсаты жас ұрпақтың спортқа деген қызығушылығын оятып, салауатты өмір салтына тәрбиелеу болып табылады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ақниет балалар мен жасөспірімдер орталығының тәрбиеленушілері де денсаулық күнін атап өтті. Дәл осы айтулы күнге орай аталмыш мекемеде зейнеткерлерге арналған кемеңгер үйірмесінің ашылу салтанаты өткізілді. Октябрь ауданында орналасқан бұл кешенде бүгінгі таңда 250-ге жоқ жастар мен олардың ата-аналары бос уақыттарын өткізеді екен. Үйірменің ашылу салтанатына ардагерлер кеңесінің Октябрь ауданының әлеуметтік қорғау департаментінің және облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері қатысты. Жастар келген қонақтарға арнайы дайындаған концерттік бағдарламаларын ұсынды. Мамандардың айтуынша, бос уақытты дұрыс әрі тиімді өткізу салауатты өмір салтына да әсер етеді. Осыған орай арнайы 2007 жылдан бастап Ақниет сауықтыру орталығы жұмыс істеп келеді. Осыған дейін бұл кешен тек ата-аналар мен балаларға арналған болса, енді бұл жерде зейнеткерлерде бос уақыттарын өткізетін болады. Бұл жерде қарттарымыз шашки, тоғыз құмалақ, шахмат сынды түрлі ойындар ойнайды. Әрине осы кісілерге қарап өскелен ұрпақ үлгі алып бой түзейтін болады. Сонымен қатар зейнеткерлеріміз бос уақыттарын тиімді әрі дұрыс өткізетін болады. Бүгінгі күні зейнеткерлер белсенді өмір салтын жүргізуге тырысуда. Енді зейнеткерлер жаңадан ашылған үйірмеде өздеріне ұнайтын іспен айналыса алады. Себебі бұл кешенде тек жастарға ғана емес, қарттарға да барлық жағдай қарастырылған. Ашылу салтанатына қатысқан облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері денсаулық күніне орай қарт адамдарды өз денсаулықтарын тегін тексеруге шақырды. У нас мини такой семинар по аспектам формирования здорового образа жизни. Это профилактика сердечно-сосудистых заболеваний. Все-таки как важно сохранить и приумножить свое здоровье. Кемеңгер үйірмесінің ашылғанына аталмыш ауданның қарттары дән риза. Мамандар бұл үйірмені жастар үлкендерге қарап бой түзеп үлгі алсын деген мақсатта ашқан көрінеді. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда ерлер арасындағы волейболдан әуесқой командалар лигасы біріншілігі мәресіне жетті. Осы маусымдағы енірі турнир саналатын бұл бәсекеде 11 команда өнер көрсетті. Бас жүлде жолында мықты ойын көрсеткен құрамаға 150 мың теңге табыс етілді. Енді жарыс биыл күз мезгілінде облыстық деңгейде өткізілмек. Әуесқой волейбол лигасы осымен екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Аталмыш жарыс белгілі қоғам қайраткері құрмет орденінің иегері Аманбек Әбдіхановты еске алуға арналған. Бұрынғы Жанарқа мен Абай ауданының әкімі болған Аманбек Түсіпханұлы спорт пен салауатты өмір салтын әрқашан қолдап жүрген. Лига 2017 жылдың 1 қазаннан бері өткізіліп келеді. Ең ірі турнир саналатын бұл бәсекеде алғашында 11 команда өзара бақ сынасты. Ал биыл тамаша ойын өрнегін көрсетті.
көрсеткен Қарағанды жарық пен Қазтрансойл командалары финалға өтіп, өзара бас жүлде үшін таласты. Нәтижесінде Қарағанды жарық шешуші кезеңде бір ұпаймен алға шығып, жеңіске жетті. Айта кету керек, әуесқойлар арасындағы біріншілікке Қарағанды қаласы мен облысының кәсіпорындары мен ұйымдарының қызметкерлері қатысты. Еңбек етіп жеттік, тәуе, шүкір. Ойын өте ауыр болды, қиын болды. Қарсыластарымыз былтырғы жеңімпаздар. Енді бақшабама, сол дегенде бүкіл еңбегіміз салып, тер төгіп ұттық. Оңай түскен жоқ, 5-ші партияда ұттық. Шүкір, қуаныштымыз өте. Рахмет. Енді мақсатымыз 7 мамыр күні осы кісінің атында үлкен турнир болады. Уже 13-ші турнир болады. Алла қаласа сода енді жеңіске жетеміз деген ойдамыз. Соған енді дайындаламыз. Өткен жылы шахарымызда әуесқойлар волейбол лигасы құрылған болатын. Бұл бастамаға 2 жыл қатарынан мұрындық болған Қарағанды қаласының спорт және дене шынықтыру бөлімінің ұйымдастыру комитетінен Марат Асубаев пен волейбол федерациясы атынан Кенжеғұл Түсіпханов. Бүгінде бұқаралық спорт түрін қаламызда дамыту мақсатында волейбол федерациясы тарапынан мектеп оқушыларына да біршама қолдау көрсетілуде. Десе де қанша қаржылай көмек көрсетілгенімен мәселелер жоқ емес. Жарыстың бас төрешісі Болат Тұрсынұлын айтынша, аймағымызда спорт мектебін салу керек, сонда ғана толыққанды дайындық болады сөзінше. Волейбол жетілдіру үлкен мәселесі, бізде балалар жасөспірім спорт мектебі жоқ. Былайша айтқанда, қазір қала деңгейінде, қала орталығында, Қарағанды қаласында балдар аз, балдарды дайындау орталығы жоқ. Көбінесе балдар өздері осы үлкен жігіттермен спорттық залдарды жалға алып, солармен ойнап, солармен өздерінің дәрежелеріне жетеді. Балалар жасөспірім спортынан волейболдан ашылмай, Қарағанды волейбол көтеріледі деп айта алмаймыз. Жеңімпаздар мен жүлдегерлердің барлығы арнайы кубокпен және ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Ақжал командасы 50 мың теңге қанжығаларына байлап, 3-ші орын еленсе, 2-ші орын Қазтрансойл 75 мың теңге, бас жүлде Қарағанды жарық 150 мың теңге алды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, волейбол лигасы алдағы уақытта дәстүрге айналмақ. Сондай-ақ, күзде болатын маусым енді облыстық деңгейде өтпек. Оған қатысуға Балқаш қаласы және Абай Қарқаралы аудандары өтініш білдірген. Айжарқын Сисен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандылық Шахтер футбол клубы ел біріншілігінің кезекті турында 3 ұпай еншіледі. Теміртаудың Металлург стадионында Петропавлда Қызыл Жар СК командасын қабылдаған жерлестеріміз 2-1 есебімен жеңіске жетті. Қарағандылық футболшылар кездесуді өте белсенді бастады. Нәтижесінде жылдам 2 гол соғып, есепте алға шықты. Кездесудің 5-ші минутында Дамир Каяшевич айып алаңынан алшақ жерден қақпаға соққы бағыттап, қақпашыны қапыда қалдырды. Арада 4 минут өткеннен кейін қонақтарға кезекті рет ала допты қақпаларынан алып шығуға тура келді. Бұл жолы жақын арақашықтан Александр Мигунов нәтижелі соққыны орындады. Ойының басындағы өз қақпаларына жіберілген қос гол қонақтарды психологиялық қысым қалды. Үзіліске дейін қарағандылықтар қарсыласқа бірде-бір мәрте шабуыл ұйымдастыруға мүмкіндік бермеді. Екінші ойын бөлігінде қызылжарлықтар кездесу қарқынына ілесе алды. Осының арқасында соңғы минуттарда қонақтар сапынан легионер Братислав Пуношевац қарағандылық қақпашымен жеке шығып айласына сырып кетті. Дегенмен төрешінің соңғы сықырғы 2-1 есебімен қарағандылықтардың жеңісін тіркеді. Жерлестеріміз келесі ойынды сырт алаңда өткізеді. 14 сәуір күні қарағандылықтар Атырауда жергілікті ұжыммен күш сынасады. Ардақтағайын апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтында тамашалай аласыздар. Өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.